Соңғы жылдары еліміздің батыс өңірінде мешіттер көптеп салына бастады. Маңғыстау, Атырау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан облыстарында жүздеген жаңа мінәжат орындары бой көтерген. Бір ғана Батыс Қазақстан облысында көк күмбезі көздің жауын алатын 40-тан астам мешіт ел игілігіне берілді. Әсіресе соңғы 10 жылдықта иман жолына үлес қосам деуші кәсіпкер азаматтар бұл өлкеде зәулім мешіттер тұрғыза бастады. Осындай құлшылық ордаларының бірі Батыс Қазақстан облыстық орталық мешіті. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының осы біздерге әр өкіл имамға басқа да имамдарға талаптар өте мол. Осы жетік басқарудың арқасында біздер де сол талаптарды орындауға сай боламыз деп бұл мешіттің жалпы осы енді облыс бойынша 43 мешіт болса, соның ішінде осы облыстық мешітте бұл жұмыс жоғары жолға қойылған. Жамағаттың арасында көп деген білімге деген құлшыныс жоғары деңгейлі қойылып, ауыз бірлікке, ынтымаққа және де бір-бірімізді сондай туысқан есебіне сезініп, кішіпейілділікпен қарапайымдылыққа көп бет бұрды. Мешіт мекені. Батыс Қазақстан орталық мешіті Орал қаласының орталығында Еуразия даңғылының бойында орналасқан. Орал әуежайынан қалаға кірген бетте көрінетін әсем ғимараттардың бірі міне осы орталық мешіт. Көз тартатын күмбезі мен көкті тіреген мұнарасы қараған жанға айрықша көңіл күй сыйлайды. Кең болғаннан кейін де жоғары жағы салқындау, сондықтан жаңа 5 уақыт намазды біз астында оқимыз. Жоғары жақ таза болсын деген мақсатта жаңағыдай тек қана жұма намазы, айт намаздарында ғана үстіңгі қабатта оқимыз. Ал күнделікті 5 уақыт намазды астыңғы бірінші қабатта оқимыз. Ол жердің несі? Қыста жылы, жазда салқын. Жаңағы күнделікті 5 уақыт намаз оқитын адамдарға ыңғайлы болғаннан кейін сол астында намаз оқимыз. Бұл мешіттің өзіне арнаған 30 қариясы бар. Бұл қариялар мен өзім үшін үлкен мақтаныш. Себебі қандай жағдай болмасын, қайырымдылық шара болсын, жалпы жамағат мәселесі болсын, қарияларымыз алғы қатарда тұрады. Қарияларымыз өте дана қарияларымыз. Бұрынғы өткен Абай атамыздың, Шәкәрім бабамыздың осы Бұхар жырау толықтай жаттаған орыс тілінде, қазақ тілінде жаттаған қарияларымыз бар. Сол қарияларымыз ораза кезінде жарапазан айтып, жастарымызға үлгі бола алатындай, жастарымызға бата бере алатындай деңгейге жетіп отырмыз. Мешіт имамы. Мешіттің бас имамы Руслан Тыныштығұлы есімді азамат. Ол Алматы қаласындағы Әл-Хабир медресесін, шариғи ілім беретін Ислам институтын және Нұр-Мүбәрәк Ислам университетін дінтану мамандығы бойынша тәмамдаған. Имамдық жолын Көкшетауда ауданның бас имамы қызметінен бастаған. 2006 жылдан бастап Орал облыстық орталық мешітінде бас имам қызметін абыроймен атқарып келеді. Өте ауыз бірлік жақсы қазір. Біз жамағатымызбенен өзіңіз көргендей ме спорттық шараларды далаға шығып айына бір рет ұйымдастырып тұрамыз. Жамағатымызбен бірге асар жасаймыз. Сол асар жасаған уақытта жамағатпен бірге біз мысалы далаға шығып сол ұлттық ойындарды біз мысалы ойнатқан кезде жамағаттың ауыз бірлігі артады. Оның нәтижесі жоғары болады. Және де осындай көп деген шараларымыз көп болып жатқан. Иншалла, бірақ әлде де бұл шараларды бір жоғары деңгейге қойып, болашақта біз тағы да білім орын жоғары білім оқып жатқан балаларымыз елге келіп қызмет етсе, иншалла, бәрі жақсы болады. Еліміз аман, осы жұртымыз тыныш болсын. Мешіт тарихы. 2003 жылы Оралда мешіт салу жоспарланып, орны белгіленді. Алайда әкімнің басқа қызметке ауысуына байланысты, облыстың жаңа басшысы Нұрғали Әшімов мәселені қайта көтеріп, жаңа жоба жасатып, мешіт құрылысын өз бақылауына алды. Нәтижесінде мұсылмандар жаңа ғибадатханаға ие болды. Мешіт құрылысы 2004 жылы басталып, ораза айттың бірінші күні ресми түрде ашылды. Мешіт жобасын арнайы мамандар сызып, құрылысын адал арна жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізіп, бір жыл ішінде ел игілігіне ұсынды. Оған дейін біздің жерімізде мешіттер болғаны тарихшылар айтады, біледі, дәлелденген.
оның бер жағында Қарауыл Қожа Бабажан деген қожа, Жәңгір ханның қайын атасы, осы Оралдан мешіт салғызған. Қазірде соңғы салынған мешіттері әлі де тұр, жұмыс жасап жатыр. Одан бөлек Жәңгір ханның бұл жақта қаз Бөкей ордасы аудан деген жерде Жәңгір ханның ордасы болған, оған қарасты жерлерде де 144 мешіт болған, 300 жоғары білімді молда дайындап Жәңгір хан халықты дінге тартқан. Осындай мешіттер болғаны анықталып жатыр. Жер-жерде аттармен анау мешіт, мына мешіт деп аттармен қосып атап, әлдеке мешіті, ысық мешіті деп рулардың атымен аталғанда мешіттер бар. Осы қаланың ішінде үш мешітіміз бар. Бұл Төлбаев ана қаланың шетінде, мына қала шеті деп отырмыз, бұл ортақта Чағанның бойында. Бірінші мешіт 170 жыл болған бір шағын бір мешітіміз бар. Ол сол ол мешіт ұзақ уақыт қараусыз қалған, бірақ әртүрлі ол уақытта мешіттің орнына әртүрлі не адамдар тұрды, әртүрлі затқа пайланды ол ғимаратты. Бара-бара ол мешіт бұзылып, жарылып құлауға қалды. Но бірақ Совет заманында бүкіл қарайтын адамдар болмады. Ремонттаймыз, ремонттау сөзбен осы уақытқа келдік. Сонда бізді Хайрон Ришат деген ініміз, кәсіп қой, сол ініміз өзінің ақшасын шығарып, сонда толығына ремонттады. Мына біз мына мешітті 2005 жылы салып болсақ, 3-ші ноябрь күні, 3-ші 1-ші Оразанның 1-ші күні берілді. Сонда Әбсәттар қажы келіп осы мешітті қабыл алды. Мешіт сәулеті. Алла үйі екі қабатты. Ол Орта Азия сәулет үлгісімен салынған. Ғимарат қабырғаларының биіктігі 14 метр. Бірінші қабат қабырғалары қызыл кірпіштен өріліп, сырты сыланған. Ал ішкі қабырғаларының барлығы гипсокартонмен қапталып, түсқағаз жапсырылған. Ғимараттың көрік беріп тұрған 20 бағанасы бар. Олар темірден жасалып, сырты ақ мәрмәрмен қапталған. Мешіт еңселі көрінуі үшін жерден 1,5 метр биіктікке салынған. Бас қақпасы Еуразия даңғылына қаратылған. Сапалы ағаштан өрнектеліп жасалған қақпасының биіктігі 3 метр. 10 терезе оң жақ сол жағынан шығыс сәулетімен әшекеленген. Қазақстан бойынша енді осы бір мешіт деп ойлаймын қазіргі таңда. Осындай төбесі күмбез, үлкен кең жаңағы күмбез жасалынып салынған мешіттердің. Мысал мешіт күмбезден күндіз жарық, өте жарық, жаңағы шырақтарда электр тоғын көп қажет етпейді. Шаруашылыққа үш техничка апайларымыз, еден жуушылар бар, аула сыпырушылары бар, осындай жұмысшылармен қамтылған завхоздарымыз бар. Жалпы және де әр 2-3 жылда міндетті түрде осы мешітіміз күрделі жөндеуін өткізіліп отырады. Ол тұрақты. Және де осы жылы мысалы мешітімізде үш мешітте қаланың осы Орал облыстық орталық мешітіне қарасты үш мешітте кілемдері ауыстырылды. Жаңадан кілемдері ауыстырылып, оның алдыңғы кілемдері медреселерге, одан кейін аудандық, ауылдық мешіттерге барлығын таратылып, тегістей қамтылған. Мынадай мешітке келген жамағатқа қолайды жағдай жасау, ол біздің міндетіміз болғаннан кейін осы шараға қатты назар аударып қарап отырамыз. Бұл енді мешітті тазалаған жер емес, мешітті ластамаған жер тазалау деп келеді ғой. Қанша жерден біз қазір бір жерден 20-30 еден жуушысы алсақ та, егер де мешітті ластайтын болса, олар да жетпейді. Ал енді жамағаттың өзі жаны ашып, осы Алланың үйі екендігіне, өз үйінен артық көретін болса, иншалла мешітіміз таза болады. Мешітіміздің жалпы ғимараты өте сондай ақ, күйде көк түстерменен сондай бір адамға өте рухани жағынан да, және де осы адамның көзі тоярлықтай толыққанды бүкіл түстерменен безендірілген. Мешіттің 41 метрлік екі мұнарасы ғимарат шатырынан тіке бой көтерген. Мұнара мозаикамен әшекейленген. Ал күмбезінің биіктігі 7 метр етіп қырлы шыныдан жасалған. Ол өзіндік әсемдікке ие. Салмағы 22 тонна тартатын шынылы күмбез арнай тапсырыспен Германиядан әкелінген. Бір ерекшелігі, үлкен залдың ауасын реттеп отыру үшін күмбездің жоғарғы бөлігі электр тоғына қондырылған түйме арқылы ашылып жабылады. Аллаға шүкір,
қазір мешітке көп келіп жатқан 80-90% жастар. Бұл қуантарлық жағдай. Алла разы болсын, намазды да оразасын тап, және де мешіттің шаруасы болсын, осы жастарымызды біз ұйымдастырып алып барамыз осы шараларға қатыстырамыз. Мешіт шәкірттерімен бірге жетім үйіне барамыз. Оларды іс-шаралар өткізіп, сыйлықтарын беріп, құрбан айт болсын, басқа да мейрамды болсын, ай сайын барып көмектесіп, сосын түрмеге де барамыз. Жаңағы түзету мекемелеріне де. Олар ертең шыққан кезде де дұрыс болып шықсын деп. Ол болып жатқан нәрсенің бір Алланың сынағы екенін сондай бағыттарда жұмыс жасап жатырмыз. Мешіттегі дәрістер. Мешітте әйелдердің ғибадат етулері үшін арнайы балкон қойылған. Ұзындығы 20 метр болатын балконда және арнайы дәрістер үшін белгіленген бөлмелерде иман сабақтары жүреді. Дәрістердің өтетін уақытын білдіретін арнайы кесте түзілген. Ең бірінші Аллаһтың қалауымен мен осы Орал қаласының орталық мешітіне 2015 жылы білім алуға келдім. Ахметова Гүлжәмилә ұстаздың қарамағына. Біздер ең алғашқы Құран әліппесін үйрендік. Одан кейін ақида сабақтары, фиқ сабақтары және де Пайғамбарымыз салауатының өмір баяны. Сол арқылы ұстазымыздың қолдауымен, ынталандыруымен қазір Құранға түсіп, хатым етіп жатырмыз. Біздер мешітке дәріс алуға келген кезде ұстазымыздың қолдауымен және де бас имам Руслан Қажытыншыұлының қолдауымен мешітте қайырымдылық қорын ашқан болатынбыз. Қайырымдылық қордың жұмыс атқарып жатқаны бір жылдай уақыт болды. Біздер көптеген мешіт ауласында жәрмеңке ұйымдастырамыз. Сол арқылы еліміздің көптеген өңіріндегі науқас балаларға, ағаларымызға, апаларымызға қол ұшын созып тұрамыз. Сонымен қатар осы Орал өңіріндегі балалар үйінің, қарттар үйінің, мүгедектер үйіне барып, олардың көңіл күйін көтеріп, көптеген шаралар ұйымдастырамыз. Имандылық дәрістері мұнда қысы жазы тоқтамайды. Дін ілімдерін үйренем деуші кісілерге Батыс Қазақстан орталық мешітінің қақпасы қашанда айқара ашық. Тек жастар ғана емес, егде тартқан кісілер де аптасына 6 күн бойы мешітке келіп, Құран үйренеді. 15-20 шақты әже оқимыз. Сол әжелердің бәрі де Құранға түстік. Иншалла Құранды Құраннан Құран хатым шығарып жатырмыз. Бүгін мінекей 5-ші Құран хатымды шығаруға әзірленіп отырмыз. Барлық әжелер де өзінің білімін жақсы жетілдіріп келеді. Бұл мақсатта біздер негізінен қазақи тәрбиелермен бірге қазақтың ұлттық тәрбиесіменен шариғи заңдылықтарды жаңағы ұштастыруды мақсат деп көздедік. Бас мүфти Ержан Қажы Малғажыұлының 2020 білім беру тұжырымдамасы бойынша біз жұмысты бастап кеткенбіз. Бір 3 ай сайын және 9 айда бітіреді. Бір 3 ай сайын дәрежеден өтіп, емтиханды алып, мінекей осы уақытқа дейін біз 150-ден астам шәкірттерді осы 9 айлық курстан өткізген болатынбыз. Енді жазғы шәкірттеріміз де бар, өздеріңіз көріп отырғандай, мектеп жасындағы балалар, қыздар келеді. Бізде қалада 3 мешітіміз бар. Осы 3 мешітте 120-дай шәкірттеріміз тәрбиеленіп жатыр. Батыс Қазақстан облысында ресми жұмыс істеп тұрған 43 мешіттің үшеуі Орал қаласында орналасқан. Қала ішінде тағы бір құлшылық орны тұрғызылып жатыр. Әрине, осындай ғибадат орындарының көбейе түсуі көңілге қуаныш ұялатады. Мұның бәрі мемлекетіміздің дін мәселесінде оң саясат ұстанып отырғанын көрсетеді. Мешіттер әшекей емен емес, жамағатының көптігімен көрікті. Иман жолына түскен жастарымыз одан әрі көбейе берсін деп тілейміз.